сәлеметсіздер ме? Кәсіпорын экономикасының, кәсіпорынның сыртқы және ішкі ортасы тақырыбында өз дәрісімді таныстырамын. Сыртқы кәсіпкерлік орта, бұл кәсіпкерлік қызметке оның қалыптасу мен дамуына тікелей және жанама ықпал ететін сыртқы факторлар мен жағдайлардың жиынтығы. Сыртқы кәсіпкерлік орта кәсіпкерлік қызметті сыртқы реттеудің күрделі жүйесі болып табылады. Сондықтан да дара кәсіпкерлер мен заңды тұлғалар үшін объективті сипатта болады. Себебі олар сыртқы кәсіпкерлік ортаны заңдар, табиғи климатты жағдайлар және тағы өзгерте алмайды. Бірақ өз істерін жүргізу барысында ескерулері қажет. Ішкі кәсіпкерлік орта. Ішкі кәсіпкерлік орта факторлары кәсіпкерлік құрылымдардың қаржы шаруашылық қызметтерімен және сол қызметтер барысында қалыптасатын қатынастармен байланыстармен тікелей байланысты. Ішкі кәсіпкерлік орта интеграцияланған жүйе ретінде мыналардан тұрады: меншік капиталының болуы және оның мөлшері, ұйымдық құқықтық нысан таңдау, кәсіпкерлік қызмет саласын таңдау, серіктестерді таңдау, нарық туралы білім, қызметкерлерді, мамандарды таңдау және оларды басқару. Ішкі кәсіпкерлік орта субъективті сипатта болады және ол көп жағдайларда кәсіпкердің өзіне, оның біліктілігіне, басқара білу, өзгерістерге бейімдене білу сияқты жеке бас қасиеттеріне байланысты болады. Ішкі кәсіпкерлік орта ұжымдағы моральдық, психологиялық климатқа да байланысты. Кәсіпкерліктің түрлері көлемі жағынан шағын бизнес 50 адамға дейін заңды тұлға, орта бизнес 50 адамнан жоғары мемлекет аумағында құрылған кәсіпкерлік, ірі бизнес бірнеше кәсіпорындардан біріктірген әлемде деңгейдегі кәсіпкерлік. Атқаратын қызметіне қарай өндірістік кәсіпкерлік, коммерциялық кәсіпкерлік, қаржылық кәсіпкерлік, кеңестік кәсіпкерлік болып бөлінеді. Өндірістік кәсіпкерлік бұл тауар өндіру және қызмет көрсетумен байланысты кәсіпкерлік. Өндірістік кәсіпкерлікті істі кәсіпкерлік істердің алдыңғы жетекші түрі деп айтуға болады. Бұл жерде өнім, тауар өндіру, жұмыс атқару, қызмет көрсету жүзеге асырылады, белгілі рухани байлықтар жасалады. Коммерциялық кәсіпкерлікте бұл латын тілінен аударғанда сауда мағынасын береді екен. Олай болса, кәсіпкерлік пайда және табыс алуға бағытталған сауда, делдалдық, сауда дайындық жұмыстарының жиынтығы деп айтамыз. Отандық экономикада кәсіпкерліктің кең тараған түрі, оны көптеген себептермен түсіндіруге болады. Негізгілері коммерциялық кәсіпорынның пайдасының жоғары болуы, жылдам қайтарымдылығы, жүзеге асыру процесінің оңайлығы, басқару жүйесінің жеңілдігі, тиімділігі. Қаржылық кәсіпкерлік коммерциялық кәсіпкерліктердің бір түрі болып табылады. Сату, сатып алудың объектісі валюта, бағалы қағаздар болып табылады. Оларға қатысушылар коммерциялық банктер, қор биржалары, кейбір кәсіпорындар мен ұйымдар, кәсіпкерлер және жеке тұлғалар. Кеңес кәсіпкерлік консультант латын сөзінен кеңес беруші деген мағынаны білдіреді. Бұл сөзді нақты бағытта өз мамандығы бойынша кеңес беретін іскер маман деп түсіну керек. Адвокаттық, заңгерлік, контора, нотариус, кеңестік, жеке меншік, емхана. Өнеркәсібі дамыған нарықты экономикадағы мемлекеттер консультативтік қызметтің тиімділігі, жаңа қондырғы немесе алдыңғы қатарлы технология сатып алудан кем емес. Қаржылық кәсіпкерлік ол сатып алу және сату объектісі арнаулы тауарлардың ақша, валюта, бағалы қағаздар болып табылады. Кеңестік кәсіпкерлік басқару мәселелері бойынша тәуелсіз көмек пен кеңесті беретінінен қорытындыланады. Сонымен мемлекет орындайтын қызметтер олар стратегиялық, демографиялық, макроэкономикалық тұрақтандыру, әлеуметтік, техникалық монополияға қарсы реттеу болып табылады. Жалпы осы бүгінгі тақырып бойынша кәсіпорынның сыртқы және ішкі ортасы дәріс осымен аяқталады. Сау болыңыздар.